Ғылым апталығы қазақ философы, ғалым, қоғам қайраткері Шәкәрім Құдайбердіұлының 165 жылдық мерейтойы аясында ұйымдастырылды. Апталық ғылыми инновациялық сипаттағы іс-шаралар кешенін қамтиды. Университет ректоры Бауыржан Ерденбеков ғылым апталығына Нью-Йорк штатының Рочестер университетінің өкілдері келгенін айтты. Бұл кісілердің негізгі мақсаты осы Шәкәрім университетінің базасында Американың ең мықты университеттерінің бірінің базасын филиалын ашу. Сол бойынша жаңа ғана біз әкімдікте болдық. Осы үш шақты келісім бойынша жақын арада осы жерде үлкен филиал ашылып, біздің жаңағы балаларымыздың барлығы осы филиалда оқып жатса, анау мұхиты асып баруға кейбірінің жағдайы келмей жатады. Жиынға шетелдік қонақтармен қатар Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институтының Плазма Сиенс ғылыми өндірістік фирмасының өкілдері қатысты. Финляндия университетінің доценті Владимир Асеев шараға қатысушыларды ғылым апталығының ашылуымен құттықтады. Шәкәрім атындағы университет қызметкерлерін ғылым күнімен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңызға кәсіби қызметтеріңізде ғылымда және оқытуда үлкен табыс тілеймін. Сондай-ақ мына қиын заманда мықты денсаулық, ашық аспан және бейбітшілік тілеймін. Ғылым апталығының мақсаты білім алушылардың таныны қызметін жандандыру және олардың ой өрісін кеңейту. Апталық аясында кабинеттер, студиялар, эксперименттік алаңдар, сондай-ақ мұражайлар ашу жоспарлануда. Сонымен қатар Шәкәрім Инно 2023 студенттік ғылыми практикалық конференциясы ашылды. Ал факультеттер базасында бірқатар семинарлар, тренингтер мен байқаулар жоспарланған. Аслан Ертісбаев, Аржан Таубекова, Ботагөз Дандыбаева, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.